Құрметті тыңдарман, аудиокітапты тыңдап болған соң, өз пікіріңізбен бөлісіп, лайк басып кетуіңізді өтінеміз. Сіздің әрбір қолдауыңыз біздің каналымыздың дамуы үшін ауадай қажет. Махаббат хикаялары, 3 бөлім, 1 видео. Жазғы демалыс бітіп, 4 курсқа оқуға келдік. Бір күні жатақханада тұратын бір жігіт келіп, сізді төменде бір солдат келіп шақырып тұр деді. Бетім ду ете қалды. Дүйсенкүлге қарап, Ахметжан келіп қалған жоқ па? Бірақ ол келетін болса, қалайда айтар еді ғой бізге, деп ойластық. Төменге түссем, нағашымның баласы келіп тұр екен. Амандасып, құшақтасып, мәре-сәре болдық. Нағашым Манап армияда болатын. Отпускаға келіпті. Жүретін қызы Маржан педучилищеде оқитын. Олар Манапты күтіп алыпты. Содан Манап қазір Айжанды алып келемін деп маған келген бет екен. Мен бөлмеге барып, киініп шықтым. Жолда Манап, Маржан мен Бибмария немере қарындасы. Қаланың Шанхай бетінде бір мектепте практикада жүр екен. Сол мектепке жақын Маржанның ағасы мен жеңгесінің үйінде екен деп мән-жайды түсіндірді. Келсек, Маржан, Бибмария екеуі дастарханды жасап жүр. Аға жеңгесі де ас үйде етті асып, бұрқыратып қайнатып қамырын жайып жатыр. Дастарханға шайға отырып, арқа-жарқа күліп ойнап, анекдоттар айтып мәз болдық. Манап пен Маржанның көздері қуаныштан жалт-жұлт етеді. Ахметжанның көзінен көңіл күйін байқап, әбден үйренген маған бірденнен көрініп тұрды. Ахметжанмен кездескенде көзіміз ойнап, ішкі сезімде жүрек бұлқынысы байқалатын еді. Мына екеуінде де дәл сондай жүректің бұлқынған сезімі бар шығар деп ойлап отырдым. Маржанның ағасы мен жеңгесі қолдарыңды жуыңдар, ет те дайын болды деп елпілдеп жүр. Ет желініп болған соң енді не істейміз деп өзімізше жоспар құрдық. Ертең кешке пойызға мініп, Шиелден түсіп, Ленин колхозындағы Манаптың үйіне баратын болып шештік. Ертесіне түнделетіп үйге жеттік. Үйге кірсек, нағашым, апам және Шиелде тұратын немере әпкесі Рахима апа да қыдырып келіп отыр екен. Рахима апаны білемін. Анам Рахима апама барып келемін деп Шиелге кететін. Апам байғұс бала көтермей інісінің бір баласын асырап алып, соның бетіне қарап отыр ғой деп үнемі аяп жүретін. Манаптың отпускіге келе жатқанын естіп, Рахима апа баласы Таңсық екеуі бірге келген екен. Сәлемдесіп болған соң, нағашы көкем бізге залға кіріңдер деді. Залға кіріп жайғастық. Манап, Таңсық, Бибмария үшеуі бір сыныпта оқыған. Таңсық өзін таныстырып, анам арқылы бізді де сырттай жақсы танитынын айтты. Мен де сырттай танитынымды айттым. Тағы да бәріміз ойнап күліп мәз болдық. Ертесіне Манапқа келген жігіттер Манапқа қыздар еріп келіпті деп бір-біріне хабарласып, жиналып, вечер жасап бізді шақырды. Мен индияша әндер жазылған пластинкамды тыңдауға ала келген болатынмын. Соны Манаптың үйінде естіген жігіттер вечерге ала келуімді өтінді. Пластинкамды алып, Таңсық, Манап, Маржан, Бибмария барлығымыз бардық. Вечерде неше түрлі пластинкалар қойып биледік, түрлі ойындар ойнадық. Аттың басын босатып, тибис, чарлстон, вальс, тағы басқа билерді барымызды салып, қатырып биледік. Ауыл жастары, студенттер болған соң биді қатырады екен, әсіресе ана қыз деп мені көрсетіп, мына жігітпен деп, жігіттің атын атап, биді өлтіріп биледі, керемет деп таң қалды. Білмеймін, менің өзіме оншалықты білінбейді, бірақ қала жастарымен араласпаған ауыл жігіттеріне ерекше көрінген болу керек. Жігіттер кезек-кезек вальске шақыра бастады. Аңдап қарасам, Таңсық мені биге шақырған жігіттердің жанына барып, қабағын түйіп бірдеңе айтып тұрады. Кейде керісіп қалады, шыдай алмай. Таңсық, сен не істеп жүрсің деп сұрасам, жігіттерге ұрсып тастадым, бәрі сені биге шақырып, айналаңнан шықпай қалды ғой. Міне, ауылдарының қыздары да толып жүр ғой, соларға бармай ма деп ренжіп жүр. Бізді ол жігіттер сыйлап, құрметтеп, бізге арнап вечер жасап берді. Оларға неге ұрсасың? Айналама келсе, мен өзім жауап беремін.
ұят болады дедім. Айжан, біз екеуміз бөлеміз ғой, білесің бе? Сол үшін мен оларды сенің жаныңа жақындатқым келмейді деді. Жарайды, туыстық жақындығымыз бар екенін білем. Бірақ ешкіммен керіспеші, тиісіп жатса саған өзім айтамын ғой дедім. Иә, маған айт, мен саған ешкімді тигізбеймін деді. Жалғыз бала, өте ерке, кімге болса да еркін сөйлейді, қыздарға қамқор, емен жарқын әзілдесіп, көңілді жүреді, бауырмашыл екен. Келесі күні таңсық бәрімізді шиелге үйіне шақырды. Кеше мамам бәрін үйге шақыр, мен дастархан дайындап, етімді асып, сендерді күтемін деп айтып кеткен деп, еш бүкпесіз айтып, өзім де сендерді жібергім келмей шақырғым келіп тұрғанымды мамама айтқанмын. Мамам да сені өте жақсы көреді екен, қуанып кетті деді маған қарап. Осылай өзінің де мамасының да ішкі ойларын жайып салды. Түске жақын таңсықтың үйіне келдік. Үй іші тап-таза, жып-жинақы, дастарханды зал бөлмесіне барынша үлкен, көлдей қылып жасап қойған. Жемей-ақ қарасаң көзің тояды. Анасы да ерекше қуанып жүр. Рахим апа мені жақын тартып шақырып алып, сенің апаң менің сіңілім ғой, жағдайлары жақсы ма? Айналайын, оқи бер. Біздің Таңсықжан да гидрода оқиды ғой. Естіген шығарсың. Жақсы оқиды, мінезі аңқылдаған, ашық, адамдармен жақсы араласады. Екеуің бөлесіңдер, сенімен жақын араласқанына қуанып жүр. Араласып тұрыңдар. Сен енді қыз баласың ғой, біздің жанымыз жігіт қой, саған барып тұрсын деп, Рахим апам маған бір аманат пен өтініш айтып, мейірлене қарап тұрды. Даладағы шаруаларын бітіріп, үйге келіп тұрған Пәтеш көкеге қарап, сіңілімнің қызы болғансын өзімізге тартып жатқаным ғой, деді де маған қарап, айналайын, өзің де түсінесің ғой, жаным, Роза әпкең мен жездеңнің үйі де осы маңайда, алыс емес, өте жиі жақын араласып тұрамыз, бала шағасымен келіп тұрады. Бір-екі күн көрмесек, өзіміз шақырып аламыз. Пәтекең де сондай жақсы көреді. Өткенде бір ақбөкеннің етін әкеліп берді. Өзіміз де Таңсық екеуміз Розадан үйлеріңе келеме, келсе бізге хабар бер, бәріміз біздің үйге отырамыз деп сұрап жүргенбіз. Сен келгенде Құдайдан тілегеніміз көктен түскендей қуанып кеттік деді. Таңсық келіп, апа, мама деп анасына еркелеп бұлғаңдап тұрып сөйлейді. Немене, сіз сағынсаңыз, біз де сағындық. Сіздің сіңіліңіздің қызы болса, менің бөлем деп, әкесіне қарап бір көзін қысып күліп тұр. Мені құшақтап, жүр, сенсіз бізге тамақ батпай жатыр. Енді сенің жағдайыңды бұл кісілерін мен арқылы білетін болады. Түсіндіңдер ме? Деп селкілдеп күліп, әке-шешесіне қарап, ерке әдетімен тағы да еркелеп батыл айтып тұр. Ата-анасы ол еркелеп сөйлеген сайын жан жүректері елжіреп, шаттанып күле береді. Әкесі де баласының қасына келіп, сүйсініп, арқасын сипап, құйрығынан қағып тұрған, өзі байқап тұрған жоқ. Таңсықтың достары да келіп, ұзыннан ұзақ дастарханға толып отырдық. Өте көңілді, кішігірім той сияқты. Таңсық достарына еркін сөйлеп, бәрімізді күлдіріп, дастархан басын думандатып отыр. Арасында анекдоттар айтып, бәрімізді қыран-топан күлдіреді. Мені қасына отырғызып алған, бөлем маған ең жақын, ең жаны ашитын адам. Өйткені қазақта бөлем болмаса өлем деген сөз бар. Сол сияқты мен де бөлем болмаса өлем. Сендер соны біліп жүріңдер деп рахаттана күледі. Оған бәрі қосылып күледі. Таңсық орталарындағы лидер екен. Бәрі соның ыңғайына қарайды. Өзі ауызғы бөлмеге шықса, мені де ала шығады. Жүр, тамақ дайын болды ма, көріп келейік деп, мені жетектеп алып шықты. Рахим апа және көмектесіп жүрген көрші келіндері. Я, тамақ жақын, анау соленый огурцылар салып қойған тарелкаларды дастарханға қоюымыз керек. Тамаққа қосып жеуге, бағана қоюға дастарханда бос орын болмады ғой деп қосарлана айтты. Таңсық екеуміз тарелкаларды алып кіріп, нан, тәттілерді алып қойып, қалғандарын сәл ығыстырып дастарханға орналастырдық. Тамаққа тойып ішіп, келесі бөлмеге музыка қойып би биледік. Ойындар ойнадық. Арасында күндіз қыздар өзіміз қағаздан жігіттерге сюрприз жасағанбыз. Соны бердік.
Ол кезде солай ішіне суреттер салып, қағазды блокнот сияқты бүктеп, екі жағына клеймен открытканы қырқып, жапсырып, қағазды тартып қалғанда ішіндегі тамаша көрінетін етіп, оп-оңай жасайтынбыз. Ол әбден үйреншікті болған бізге. Біздің сюрпризімізді көрген жігіттер, қашан істеп қойдыңдар деп таң қалысты. Күшті, күнде ойын, күнде той деген осындай-ақ болатын шығар. Керемет, көңілді. Бәріміз Таңсықтың үйіне қонатын болдық. Таңсық: көке, апа, бәріміз залға жата берейік. Қыздар бір бөлек, жігіттер бір бөлек деп айқайлап айтып күліп тұр. Анасы да шегі қатып күліп: ол қалай болады? Қыздар қалай жатады? Бөлмелер көп, жетеді деді. Таңсықтың айтқанына бәріміз күліп тоқтай алмай тұрмыз. Апамның қалай деген несі? Көке, айтыңызшы, біз әңгімелесуіміз керек. Қыздарға қарамаймыз, теріс қарап жатамыз. Тек бір-біріміздің даусымызды естісек болды. Екі бөлмеге жатсақ, кезек-кезек есікті ашып, қыздардың жауабын тыңдап, басқаларға жеткізіп тұруымыз керек болады ғой, дейді. Онда оның несі бөлек жатқан болады? Бәрін кезек-кезек бізді көріп, бәрін айтасыңдар деп дуылдап күлдік. Аузымызды басып, бетімізді шымшылап отырмыз. Көке де, апа да мәз-мейрам. Ұлының солай сөйлегеніне де, өмірлеріне де дән риза. Таңсықтың үйіне қонып, таңертең шуылдасып тағы тұрдық. Таңсықтың достары көшеге қыдыртып, жол бойындағы ең әдемі тағамдары тәтті столовыйға отырғызып, бізді әбден сыйлап, құрметтеп, әзілдесіп, қызыққа батырды. Түсте қайтадан Таңсықтың үйіне қайтып келдік. Ән, би, әзіл, түрлі ойындар, бәрі аралар сияқты дуылдап жүрміз. Түстен кейін қалаға қайтуға жиналдық. Таңсықтың достары бортовой, яғни борты бар машина алып келді. Өйткені ол заманда көлік өте аз, яғни жеңіл көліктер бола бермейтін. Елдер көлік таңдамай кезіккен көлігімен бара беретін. Таңсықтың көкесі мен апасы бізбен бірге отырып, ас жеп, шай ішіп, бізбен ойнап, еркелетіп, іші бауырымызға кіріп, әбден үйренісіп алды. Бортовой машинаның бортының ішіне, яғни астымызға киізін, көрпешелерін салып, жайлетіп отырғызып шығарып салды. Достары біздерді пойызға мінгізіп, қош айтысып, біріміз жерде, біріміз пойыз есігінен, терезесінен қол бұлғап, достары пойыз қатты жүріске салып, ұзап кеткенше пойызбен қабаттаса, жүгіріп, алыста, көз ұшында қалып, қимай-қимай кете бардық. Себебі Таңсықтың достары да өз сияқты ашық, әрі адал достар екен. Мұны қыдырып жүрген кезде қай-қайсысы болса да бір-бірінің үйіне емін-еркін кіріп, ата-аналарына бәрі көмектесіп, бізге ас суын, нанын, шайын зыр жүгіріп жүріп дайындап, бізге қызмет етіп жүргеннен ақ білгенбіз. Таңсықтың үйінде де солай болған. Пойызда да әңгіме дүкен құрып, қызықтарды айтып келеміз. Ішіндегі кей жігіттердің атын атап, риза болып мақтап отыр едім. Менің достарымның бәрі жақсы, ал менше, мен ұнаймын ба саған? Досыңды көріп, сенің кім екеніңді білемін деген нақыл сөз бар ғой. Мен қалай жақсымын ба деп күле береді. Батыл, еркін өскен, еркелігі де өзіне жарасып тұр. Ал айтпасаң, мен айтайын, сен маған ұнайсың деп, бәрінің көзінше бетімнен сүйіп алды. Дәл сол сәтте Бибімария, біздің Таңсық ештеңені жасыра алмайды деп күлді. Таңсық: басқаны ептеп жасырғанмен махаббатты жасыруға келмейді. Ол жүрегіңді жарып шығады деп, таза жүректен шыққан сезім екенін мойындап айтты. Енді Маржан екеуің анда-санда болса да мені күтпеңдер. Енді мен күнде сабақтан соң мен ғашығыма барамын деп мені көрсетті. Енді 4-5 айда Манап армиядан келеді. Соны күтіңдер деп Манап нағашысына қарап күлді. Бұдан бұлай екі бөле сендерге қосылмай бөлек қыдырамыз деп тоқ етерін айтып жайып салды. Иә, шындығында да солай. Күнде күнара Таңсық маған келіп тұратын болды.